Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге тез дайындалатын, уақыт алмайтын тефтелдер жасаймыз. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазып тіркеле отырыңыздар. Бізге қажетті заттар: болгар бұрышы, қызанақ, пияз, сәбіз, 3-4 картошка. Сәбізді майдалап турап аламыз. Картошка, пияз, қызанақтарымызды бәрін турап дайындап аламыз. Қазанға май құйып, оның қызғаннан кейін үстіне пияз саламыз. Пиязымызды қуырып алып, оның үстіне қызанақты, болгар бұрышын салып, кішкене томат салып, жақсылап араластырамыз. Қазанымыз қуырылып жатыр. Енді сәбізімізді саламыз. Сәбізді салып, жақсылап араластырып, азырақ уақыт тағы да қойып қоямыз. Енді сәбізіміздің үстіне картошка саламыз. 1 қасық тұз саламыз. Бәрін жақсылап араластырып, қызарғанша қуырып аламыз. Жақсылап қуырылып болған соң үстіне 2 литрдай су құйдым. Қазанның қақпағын жауып, қайнағанын күтеміз. Енді тефтелімізді дайындауға кірісеміз. Жарты кесе күріш, пиязымызды майдалап турап аламыз. Үстіне қаласаңыздар майдаланған қызыл бұрыш салсаңыздар болады. 1 ас қасық тұз. Тағы да укроп салып, бәрін жақсылап араластырып аламыз. Неке жақсылап араластырып болдық. Енді қолымыз жабыспас үшін қолымызды сулап аламыз да тефтелдерімізді домалақтап шығамыз. Қаласаңыздар үлкен етіп, қаласаңыздар кішкене етіп домалақтауға болады. Неке тефтелдеріміз дайын. Қазанымыз қайнап жатыр. Оның үстіне енді тефтелдерді салып шығамыз. Неке тефтелдеріміз салып болдық. Енді жақсылап араластырамыз. Енді қазанымызды 20-25 минут аралығында қайнатамыз. Қазанымыз қайнап жатыр, тамағымыз неке дайын. Бұл тамақты отбасы мүшелеріне ұсына берсеңіздер болады. Достар, видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.